әзілхан? Тау. Осы сен кішкентай кезіңде кімге еліктедің? Мен Брюс Лиге еліктегем. Брюс Лиге? Yeah. Қош, түріңе қарасам, Брюс Лиге еліктегенің байқалмайды ғой. Енді сырттай былай адамдарға нәзік болып көрінсем де, бірақ Брюс Лидің нағыз өзі болған мен. Ал бір-екі тәсілін көрсетші қане? Дәл қазір ме не? Иә, yeah, дәл қазір. Дәл қазір. Дәл қазір. Қазір көрсетемін. Қазір. Қалай дей? Былай мен. Не күлесің? Болды, Әзімхан, сендім. Болды, болды, жетеді. Шын айтам, кішкентай кезімде мен каскадер болғым келген. Иә, сосын неге болмадың ал енді? Енді аттан бір рет құладым. Үйдің төбесінен екі рет құладым. Сосын? Содан кейін каскадер болғым келмей қалды. Одан кейін машинамен соғылып, талдың үстінен тағы екі рет құладым. Сосын мүлдем каскадер болғың келмей қалды ма? Неге күлесің сен? Әзімхан, каскадер болу оңай емес. Бірақ сен білесің бе? Біздің каскадерлардың өнерін Голливуд мойындаған. Тіпті Сильвестр Сталлоне, Жан-Клод Ван Дам, Чак Норрис. Солардың өздері біздің каскадерлардың өнеріне тәнті болған. Дұрыс айтасың, Алма. Және де олар бүгін біздің студиямызда қонақта. Бастайық бағдарламаны бастайық, жүр. Ассалаумағалейкім, ағайын. Қазақта оны бала да сұрайды, дана да сұрайды. Хан да сұрайды, қара да сұрайды. Эфирде бұйымтай ақпаратты сазды бағдарламасы. Олар суға салсаң батпайды, отқа салсаң жанбайды. Олар өнердің ең қызығын, ең қиынын таңдайды. Білсеңіздер тіпті Голливудта да. Оларсыз кино, кино болмайды. Олар қазақ киносының, бүкіл әлем киносының майталмандары, нағыз қазақтың жігіттері. Құрметті көрермен, қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Қазақ Юнион тобының жетекшісі Бауыржан Әбішев, және каскадерлары Еркін Мекебаев, Серік Қазы Тілебалды, Асылхан Келепов және Жандос Исаев. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Сіздерге рахмет. Ал енді Бауыржан, өзіңізге алғашқы сұрақ, осы топтың жетекшісі ретінде сіз өзіңіздің шығармашылық жолыңызды, қателеспесем, Көшпенділер фильмінен бастадыңыз. Намат тобының құрамында. Қалай келдіңіз осы өнерге? Е, өте дұрыс айтасыз. Өйткені біз жаңғыз менің емес, қазақ, біздің Қазақстанда көптеген киноның бірінші жаңа шаг дейді ғой, алғашқы Көшпенділер қадамын, Көшпенділер бастап берді. Сондықтан мен де алғашқы кино әлеміне көз бірінші қадамды Көшпенділерден бастап, содан жұмыстап келе жатырмыз. Бауыржан, тоқтай тұрыңыз. Сонда Көшпенділерге дейін Қазақстанда каскадерлар болған жоқ деген сөз бе не? Жоқ, болды. Неге болмады? Өйткені мектеп болды ғой, қазақстандық мектеп. Жоқ, ол кезде мектеп болған жоқ. Үлкен ондай қазіргідей дамыған жоқтығым. Енді қазіргі салада экшн жағынан, трюк жағынан көбейіп келе жатқаннан кейін каскадерлік топтарда көбейіп келе жатыр. Киноларда саласы деңгей өсіп келе жатыр. Ол кезде көзқарас басқаша болды, сондықтан аздау болды деп ойлаймын. Намат тобының құрамында бастадыңыз. Қалай келдіңіз сол топқа? Енді Намат тобына өзім каскадер боламын деп бала кезімізден бәріміз армандадыңыз. Иә, арманыңыз болады, мақсатыңыз болады. Сол армандық мақсатпен, сол кинода жұмыс істеймін деген мақсатпен келгем Алматыға. Бірақ жүргенге түсе алмай, сол цирктің колледжіне түстіңіз? Цирктің колледжіне түсіп, содан жұмыс істеп бастадым. Сол цирктің артист ретінде. Сол жерде бізді Намат тобында Жайдарбек Күнгүржін деген өзімнің жетекшім, өзінің тобына шақырып, конна акробатик деген номер болады циркте. Сол топта жұмыс істедім. Сол топтан жұмыс істеп жүргенде Көшпенділер түсірілім басталған кезде бізді шақырды. Сол басталғаннан содан бері қарай каскадерлік топ болып жұмыс істеп келе жатыр. Бәрекелді. Ұйықтамай жаңағыдай экшн сахналы кинолар болса, жібермей көруге тұрсатымыз. Бірақ арманым болды, ішімде жүрді, бірақ ешкімге айтқан емеспін. Мен де оқу жағынан да педагогикалық мамандыққа түсіріп, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің худграф факультетінің мәдениет факультеті. Иә. Сурет сызу негізі мамандығым, суретшімін. Негізгі мамандығыңыз суретші, қызық екен. Бізде Асылхан Төлепов студиямызға келіп отыр. Негізі көптеген көрерменіміз қазір ойлаған шығар. Ой, бұл бала актер емес пе? Қайдағы каскадер деп? Халыққа актер ретінде танылдың. Осы топқа қалай келдің? Не қызықтырды? Негізі каскадер ретінде танылғам. Сол Көшпенділерден бастадым. Енді бізде сол фильмге дейін
Осы каскадерлық командадан жігіттердің қол астында дайындықтан өттік. Сол кезде біз осы жігіттермен таныстық. Ол 2010 жыл «Жау жүрекім бала» фильмінің үлкен дайындықтан өтті. Сол фильмде дайындалып жүргенде жігіттермен танысып, фильмнің кезінде де бірге болдық. Фильмнен кейін де бізге ұсыныстаса бауыржан айтты: «Жігіттер, сендер актерсіңдер, сендерге тренировка жасау керек, жаттығып тұруларың керек. Өйткені шет елдің актерлары, қарап тұрсаң, кімді алсаң да күніне 4-5 сағаттан дайындалады. Олардың әрбір өзінің жаңағы графигі бар. Сондықтан сендерге де тренировка керек. Біз қарсы болмаймыз сендерді дайындауға, келіңдер» деген сияқты. Солай, солай араласып, аға болдық, бауыр болдық. Енді бауыржан бізге аға болды, менің емес. Аға болды, бауыр болып сөйтіп араласып, жігіттер жан-жақтан жиналып, осындай үлкен командаға біз кіріп жұмыс істеп келеміз. Атанан қарсы болған жоқ па? Балама, актерсің ғой, неғып бұл каскадерлық мамандыққа барасың, қауіпті мамандық деп? Жоқ, қарсы болған жоқ. Сұрады, жауап бердік, барлығын айттық. Олар да білет, каскадерлық өнер қандай қиын екен. Негізі каскадерлыққа бізде бір жаңа даладан келе қалған жоқ. Біз, мен өзім де жастайымнан спортқа үйірімін. Тэквондо спортына қатыстым. Сол жан-жақтан кейін кинолардың дайындығы болып, бауыржан тэквондо көмегі тиді. Бокстан да жаңағы үлкен жан-жақты спорт түрінен үйретіп, кинода қалай актерлар жұмыс жасау керек, қалай кино кезінде өз-өзін көрсету керек деген сияқты шетелдік тұрғыда түсіндіріп, шетелдің актерлары сияқты бізге қарап, солай бізді жетелеп, қол астында әлі күнге шейін дайындап келеді. Үйренеріміз әлі алда. Рахмет, Асыл. Енді жалпыға ортақ сұрақ қойсам қалай болады? Каскадер болу үшін адам қандай болу керек? Мінезді болу керек пе? Жаңа ғана Асыл ғанда айтып отыр, спортпен шұғылдандым. Міндетті түрде спортпен шұғылдану керек пе? Мүмкін қазір сіздерді көріп отқан кішкентай балалар армандап жүрген каскадер болам дегендер. Соларға ақыл айтсаңыздар, қандай болу керек адам? Каскадер болу үшін ең бірінші өз мамандығын сүю керек. Жаңағы кинодан болмаса өзінің халқын, ұлтын, тарихын әлемге танытам деген сол бұрынғы өтіп кеткен батырларымыздың істеген әрекеттерін осы кино арқылы әлемге көрсетемін деген, мысалы менде сондай арман болды кішкентай кезімде. Шетелдің киноларын көріп, солар істегенде неге біз істемейміз деген сияқты. Спортта бастаудағы себебім ең алғаш 99 жылы сол киноға бола бастадым. Жалпы адам қандай болу керек? Адам бірінші жүректі болу керек. Сосын алдын ала барлығын ойластырып, соған дайындық болу керек. Енді біздің жігіттер негізінде 8 қырлы 1 сырлы. Иә, киноға актер ретінде де түсіп жатады, трюктарды да өздері жасайды. Енді Асылхан бізде актер. Асылханнан қонақ қаде сұрағымыз келіп отыр. Білуімше, сіз әнді жақсы айтасыз. Осы Бұйымтайдың көрермендеріне бір әдемі ән орындап беріңізші. Әрине қарсы емеспін, бірақ енді ән айтады дегенге көрермендер ойлап қалмасын, бұл жігіт деген мә кереметтей дауысы бар екен деген сияқты. Әрине әу демейтін қазақ жоқ, арасында әу деп қоятынымыз бар. Өйткені өнер академиясына түскен кезде біріншіден бізде ән айта аласың ба деп сұрайды. Бірақ менің ең сүйікті жаңағы айтатын мамандығым, ол бірінші орында мен актерлықты қоямын, содан кейін барып жаңағы спортты қоямын. Спортқа, яғни каскадерлық кіреді. Ал әншілік өзінің кейде адам болады бір ән айтқысы келеді, немесе өлең оқысқысы келеді, өйткені ішкі жан дүниесіндегісін жеткізгісі келеді. Сондықтан сіздердің құрметтеріңізге Бұйымтай бағдарламасының көрермендеріне қонақ кәде қабыл алыңыздар. Тамашалайық. Жаз болса жарқыраған көлдің бет аяу, көгеріп толқындайды япурай алы шет аяй. Желдеңле баяй алтын буайна көлдің бетін жабарай, ақ сәуле көпке төніп япурай.
жан тағарай. Есіме ақ сәулемді алған кезде ай, ақ моншақ жылт-жылт етіп япурай, жерге тамарай. Жаз болса жарқыраған көлдің бетаяу, көгеріп көрінеді япурай, халы шетаяй. Шайхайды жас балада япурай, желден де баяй. Асылхан, бағана бәрі таң қалып отыр еді, мына жігіт өзі актер еді. Бүгін Бүйімтайды қарасақ, каскадер екен. Бұл Бүйімтайдың орта шегіне келген кезде қарасақ, бұл әнші екен деп отыр ғой енді. Бір жылда 365 күн бар ма, барлығы бос емес пе сонда? Барлығы бос емес деп айтпаймыз. Тәуба жақсы болса, бауыржан звонда барлығын залға шақырады. Жұмыс жүріп жатыр деген сөз ғой. Жақсы. Үлкен дайындық үстіндеміз, ізденіс үстіндеміз қазір осы командамыздың, осы қазақ азаматтарының әр мемлекетте, бүткіл әлемдікіне де жақсы көрінуі. Өздеріңіз бар ғой осы Қазақ Юнион каскадерлік тобы болып, қазақтың тұңғыш супер экшн әлемдік деңгейдегі бір кино түсіріп, өздеріңіз соған түсіп, ондай арман жоқ па сіздерде? Продюсер болған, актер болған? Барлығымызда бар ондай арман. Барлығымызда. Біздің арманымыз, бауыржан режиссер болса екен деген арманымыз бар. Өйткені біздің бауыржанның режиссерлік қасиеті де бар. Қарап тұрсыңыздар, жаңа мен ән айтып шықтым. Біздің жаңа командада өз мүшесі, біздің досымыз Аян болмай қалды. Ол жігіт бізде бірнеше жаңа аспаптарда ойнайды. Керемет. Бізде режиссер бар. Бізде суретші бар, бізде актер бар, бізде ән айтатын жігіттер бар. Біреуге жалданып не қыласыңдар, өздеріңіз істемейсіңдер. Барлығы бар бізде. Қарап тұрсаңыздар, бізде арманымыз, арман шексіз ғой, сондықтан ондай үлкен арманымыз бар. Енді Алла қаласа, Алла бұйырса, ол орындалады деген, орындалады деп ойлаймыз. Дұрыс, енді оған қор жинау керек. Иә, әрине. Демеуші іздеу керек. Демеушілер болса міндетті түрде. Енді біз өзіміздің атымыздан алға қойған мақсаттарыңызға қол жеткізіңіздер деп тілейміз. Өзіміздің атымыздан деп бізге бір фильмге қаражат бөлейін деп жатырмын десе. Бізді көріп жатқан көрермендердің арасында мүмкін қалталы азаматтарымыз қызығып сіздерге шығатын шығар. Кішкене қорқақтау бір жігіт болмаса, бой жеткен келіп каскадер болам десе, одан каскадер жасауға бола ма? Жаңағындай батылдық, шыңдап оны бола ма? Ол үшін ұзақ уақыт кететін шығар деп ойлаймын. Бірақ болады. Иә, болады. Бауыржан, мен білсем, сізге көп хабарласып жатады. Иә, аға, мені топқа алыңызшы, сіздей болғым келеді, сізге еліктейін деген сияқты. Сонда өзіңіздің тобыңызға кез келген адамды ала бермейсіз ғой. Қалай олардың өнерін бағалап, қандай жігіттер сіздің тобыңызға өтеді? Кастинг дегенде. Енді кастинг дегенде біз ондай жасаған жоқпыз. Кастинг ондай үлкен. Таныс арқылы ма? Иә, таныс арқылы жаңағы өзінің көзқарасын арғы болашақта қойған мақсатына байланысты ғой. Егер де адам болашақты қанша жаңа сүрінбей, қанша не болса да жетем десе, онда ол адам жетеді, көзінен көрініп тұрады. Қаншалықты әріптестеріңіз көңіліңізден шықты? Өте жоғары. Бәрі 100%. Иә.
Енді мен білсем, даладан келген ешкім жоқ, бәрі спортқа қатысқан. Өзіңізде спортшысыз, еркін, қателеспесем, муайтай, сіздің спортының шеберісіз. Серікте, тек қана сонда спортқа екемі бар адамдар ғана келу керек қой, дұрыс қой. Мен ертең келіп каскадер болам десе, менен каскадер шықпайтын шығар енді. Енді спортқа бейімдеушілік жоғары болған кезде өзіне оңайлау тиеді оны. Өйткені қарапайым көшедегі адам зақым алып қалуы мүмкін, травма деген сияқты. Сондықтан егер де бала кезінен дайындалса, оған тез үйренеді. Жігіттер, әлемдік тәжірибеде, әсіресе Голливудта, Ресейде қазір басым болып бара жатыр, каскадерлардың арасынан қыз келіншектер көрінеді. Біздің Қазақстанда жағдай қалай? Қазір бізге бес жігіт болып келіп отырсыңдар. Жалпы бізде бар ма каскадер қарындастарымыз? Бар. Кім айтып бере аласыздар ма? Сіздердің топтарыңызда Қазақ юнион каскадер? Біздің топымызда негізі үш қыз бар. Күреспен 8 жыл, 9 жыл айналысқан бір қыз бар. Воздушный гимнастикамен айналысатын бір қыз бар. Анандай высотный биіктерді сезе алатындай және акробатика жағынан әртүрлі разный спорттан келген қыздарымыз бар, қазір дайындалып жатыр, болашақта бұйыртса көптеген жұмыстар істейді деп ойлаймыз. Жақсы, енді біздің тілшілеріміз өздеріңіз жайлы бір бейне материал дайындаған еді. Тамашалайық. Қорықсаң жасама, бастадың ба қорықпа, аяқтадың ба өкінбе. Тәуекелмен күн кешкен каскадерлардың таңдауы бұл. Оларды мансап қызықтырмайды, тіпті ақша да дәрменсіз олардың алдында. Сүйікті ісіне деген шексіз махаббат қана оларды біріктіреді. Атышулы «Неудержимые» екі фильмінде Сильвестр Сталлонмен жекпе-жекке шыққан жалғыз қазақ Бауыржан Әбішев есімі елімізден көрі шетелде кеңінен танымал. Өз ісінің шебері Бауыржан, Джейсон Стэтхэм, Арнольд Шварценеггер, Жан-Клод Ван Дам, Скотт Эткинс секілді әлем жұлдыздармен бірге түсірілім алаңында талайды тамсандырғанын әлі ұмыта қойған жоқпыз. Ол бүгінде жалынды жастардың басын қосып, Қазақ юнион деген каскадерлік топ құрды. Каскадерлердің бос уақыты жоқ, үнемі тынымсыз дайындықта. Еселі еңбектен туған ерекше ізденістерін ел назарына ұсынуға асып. Жұмысын жанындай жақсы көретін каскадерлердің еңбегі көп жағдайда ескерле бермейтіні рас. Кәсіби маман оған өкпелемейді. Олар үшін ең маңыздысы жауапты жұмысты жемісті аяқтау. Ия, қазақ жастары әлем алдында бәсекеге қабілеттілігін дәлелдеп келеді. Жақында ғана топ мүшелері Мысыр елінде шытырман оқиғалы телехикаяда сол елдің танымал актерлерімен бірлесіп жұмыс деп қайтқан болатын. Қауіп пен қатерге қарсы тұрған тәуекелшіл жандар үшін алынбайтын асу жоқ. Алда Голливуд. Кино әлемі қазақ елінің каскадерларын күтіп қалған шығар. Көт бізді Голливуд. Бауыржан Мырза, енді бұл топты құрғаныңызға көп болған жоқ. Бір жыл көлемінде, иә? Қандай іс атқарып үлгердіңіздер? Фильмдерге қатыстыңыздар ғой? Осы қателеспесем, бүгін ғана таңертең Египет елінен ұшып келдіңіздер, ол жақтан не істедіңіздер? Египетте біз «Мың бір түн» деген сериалды жұмыс істедік. Сол жақтың өзінің шетелдік сериалы, осы Египеттің арабтардың сериалы. Сонда постановка өзім қойдым, балалар серік дублер болды, главный геройды король сияқтың. Еркінде бәріміз жақтың бойларын, сахналарын қойып келдік жұмыс деп. Ол жақтағы әріптестеріңіз сіздің өнеріңізге қандай баға берді? Енді негізі солардан сұрақ көру керек деймін ол жағын. Оны айтып отырған себебім, енді мына әлеуметтік желілерде кішігірім видеоларыңызды салып отырдыңыз, сол жерде әріптестеріңіз тіпті қол шапалақтаған жерлері бар, соған қатысты айтып отырғаным. Олар өте қуана-қуана, бізді мысалға әр барған сайын құшақтап, қарсалады,
сағынып кетті деген сияқты. Кеше шығарып салғысы келмей, тағы да негізі қалдырғысы келген бізді тағы бір-екі күнге. Жігіттер, менің естуімше, білуімше, әсіресе шетелдік каскадерлар туралы басылымдарда оққан кезде, теледидардан көрген кезде естіп жатам. Олардың жалақысы өте жоғары. Жақсы енді. Бізде қалай жағдай? Әлі күнге дейін бағалай білмейді. Біздің көрермендер емес, кино саласының адамдары, жаңағы продюсерлер болсын. Жаңағы каскадерлік өнерді ең жеңіл деп ойлайды. Ой, олар қазір құлай салады. Осы бізде Қазақстанда. Өйткені шетелдің каскадерлары астарында бір-бір машинадан, екі этаж коттеджден жаңағы тұрып өздерінің жағдайларын жасап алған. Олар әрбір құлағандарына бір керемет $1,000, миллиондап алады, ақшаны табады. Бізде ондай бермейді каскадерларға да. Өйткені бізде қалай? Бір фильм түсірілді, мысалы мен өзім. Фильм кезінде бірдеңе болды ма? Мысалы соғыс кезінде тоқтаған бойда как актер деп жүгіріп келеді маған. Актерді ұстаңа жаңа, актердің жағдайы қалай деп. А бұл жақта құлап жатқан каскадерларға ешкім көңіл бөлмейді. Аяқ қолсынса не болады сонда? Сонда мына жақта каскадерлар құлап жатыр. Актердан сұрайды, қалың қалай, бәрі жақсы ма, ешқай жерің сынған жоқ па, бәрі дұрыс па деп. Ар жақта каскадер құлап жатыр ма, оған мән бермейді. Мына сақтандыру мәселесі, жаңа айтып қалдыңыз, актерлар құлап атады. Сол кезде енді бір жерін жарақаттауы мүмкін. Жалпы осы түсірілім алаңында бір жедел жәрдем немесе дәрігерлер қызмет ете ме? Қазір мынаның баланың денесі жанып кетсе немесе аяқ қолын сындырып алса деген сияқты бірінші мына медициналық көмек деген сияқты. Біз оған көңіл бөлінбейді. Әрине біз тырысамыз, бар күшімізді салып, жаңа продюсерлерге айтамыз, осындай қатты экшн сахналар болып отқан кезде, трюктер жасалған кезде міндетті түрде скорый, врачтар, жедел жәрдем площадкада болу керек. Сонда сіздерді сақтандырмайды түсірілімнің алдында? Шетелде сақтандырылады. Бұл жерде сақтандырмайды? Бізде жоқ. Ал егер де бір жеріңізді жарақаттасаңыз, өз ақшаңызға емделесіздер ме? Қараңыздаршы, егер сіздерді сақтандырмаса, онда мысалға Бауыржан сияқты каскадерлік топтардың басшылары тапсырыс берген компанияларға, продюсерлерге келетті, айтады, сіздердің экшн, қандай экшн киноларыңыз болса да осы Қазақстанда, онда біз жеңіл желпі каскадерлік трюктер көрсетеміз. Себебі сақтандырылмағанбыз. Болмаса олай демейсіз бе? Жоқ, оны келісім шартқа байланысты. Қараңыз, егер сіз жеңіл желпі өмірге аса қауіпті емес трюктерді жасайтын болсаңыздар, онда әрине біздің көрермен көретті, біздің киноларды айтады, қош. Әзімхан, енді Бауыржан Мырзаның кішкене шығармашылығымен таныспын, қателеспесем, өзіңіз төртінші этаждан машинаның үстіне құлап жаттыңыз, өртеніп те жаттыңыз, суға да баттыңыз. Енді қиын трюктар жасалады біздің кинода, дұрыс қой? Қателеспесем, шетелдік фильмдерде де міне осы Бауыржан қазақстандық Джеки Чан ғой, сынбаған жері жоқ сонымен қоса мына шетелдік атышулы «Неудержимый 2» фильміне түсіп қайттыңыз. Тіпті Сильвестр Сталлонемен төбелескен бір сахнаңыз бар, дұрыс қой? Сталлонені өз таңдаған жоқ, енді біздің өзіміздің әр топта, каскадерлік топта жетекшілер болады, пасынов деген төбелес қою, трюк қоюша. Сол таңдады, біздің қимылдарымызды, нелерімізді қарап, сол жағынан ұнағаннан кейін бізді Сталлоненің сахнасына алды мені. Сонда сіз ең мықты болып тұрсыз ғой ана жігіттердің арасында, сізді таңдаса. Мықтылығын білмеймін. Адам өзі мықты демейді ғой, сырт көзге бірақ мықты болған ғой. Әлемдегі үздік каскадерлардың арасында қазақ каскадерлары екінші орында тұр дейді. Бірінші орында испандықтар дейді, осы рас па? Енді екінші орын болмаса да үштікке кіретін шығар деп ойлаймын. Өйткені аттың бәрекелді жігіттер, тек қана қол шапалақтаймыз сендерге. Жанда, сіз каскадерлік өнер туралы не дейсіз? Бағанадан бері біз сөйлеп отырмыз. Өзіңіз каскадерлік өнер туралы. Иә, Жандосқа сіз сұрақ. Мен жасымын ғой. Иә. Жандос Исаев деген бізде таэквондомен айналысқан жігіт. Арамыздағы ең жасы. Кенже болам. Мен өзінше аға болып жүрген жігітпін. Сондықтан ғой сөз беріп отырған. Жандос, осы өнерге қалай келдің? Каскадерлікке жастайымнан, кішкене күннен қызған. Өзіміз ауылда өстік, қарапайым болып. Кімге еліктедің сонда? Шетел жұлдыздарына еліктедік. Көбінесе, мысалы, Брюсселге еліктедім. Шыны керек, Брюсселге еліктедім. Біздің Әзімханда кезінде Брюсселге еліктеген. Иә. Бәсе. Брюсселге еліктеп қойсады. Жалпы Брюсселге еліктеп жүріп жүргізіп шығып кеттіңіз. Содан іздене келе өзімнің мамандығым юрист, яғни заңгер мамандығын бітіргем. Мен де заңгермін. Бірақ колледж. Адасып жүрсің да? Фамилия қыпфамилия қыпфамилия. Кейін бәрі өнерге қызығушылық жібермейді. Дұрыс. Уақыт өте келе өстіп, жаңағы Бауыржан Әбіш біздің жетекшіміз, бұл кісіні сырттай танитын, көріспей, таныспай тұрған кезде. Сосын тобымыздың белді мүшелері мына Серікқазы, Еркін, Асылхандарды да кинодан көрдік.
жалпы осы өнерге қызығып Қазақстанның айтыр бір кино саласына келем деген бір мақсат болды. Сол мақсат жетелеп келді осы жаққа. Түсінікті. Жігіттер, бәріңе бір сұрақ. Және де барлықтарың жауап беріңіздерші. Жоқ, бір-бірден. Қауіп төнген сәттер болды ма? Түсірілім кезінде. Кенже фильм жақында шықты ғой. Сол кезде мойныма жіп орап, 3-ші этаждың төбесінен лақтырады. Мен екі оборотпен айналып барып, стенаға соғылым керек та. Егер де кішкене қателессем, мен бетпен соғылым мүмкін стенаға. Аяқ па, қол ма, сынып, бір жеріңіз жанып кетіп, сондай. Құдай сақтасын, енді ондай ешқандай нәрсе болған жоқ. Мен соны сұрап тұрмын, сақтанамыз. Ондай болған жоқ. Құдайға шүкір. Бауыржанда болды ондай. Иә, мен айтып қояйын уже. Неге? Неге? Бауыржан енді өлісіп отырасыз. Енді сіздің тәжірибеңіз мына жас жігіттерге қарағанда көп қой. Сіз енді 10 жылдан аса істеп келе жатырсыз. Сосын бүкіл көрермендер білсін, каскадерлік жұмыстың қандай қиын екенін білсін. Осыдан 9 жыл бұрын Махамбет деген, Мечі Махамбет деген кино түсіріліп бастады. Сол түсірілім бастардың алдында мені сол кинода постановка қоюға өздері жұмысқа алды. Сол кезде аттарды дайындап жатқан кезде мен ат сүйемкеге екі апта қалған кезде аяғым сындырып алған. Аяғым сындырып, енді сложный перелом дейді ғой, мысалға екі жылдай, үш жылдай қиналдым. Енді ақсандаған кішкене көрім жүрді. Одан былтыр Заговор Оберон деген кино шықты. Сол кинода өзім актер ретінде и постановщик ретінде жұмыс істедім. Сол актер ретінде соңғы сахнасы болған мен төбелесетін главный героймен. Соны дайындалып жатқан кезде төбелестің Серік екеуміз қойып жаттық. Аяғымның сіңірін үзіп, операция жасап, сол гипспен кинода түстік. Сол жұмысымызды аяғына жеткіздік. Мен бір таң қалатын Бауыржанның киноны соншалық сүйетіндігінен гипспен жүріп, негізі мен оған дублер болу керек болатын. Каскадерді дублировать етіп жүрсіз. Иә, каскадерді мен дублер етіп керек болған. Бірақ бауыр өзі жасайым деп тұрып алды да. Гипспен сонда өзің жасадыңыз ба трюктардың бәрін? Брейк сахнасында болды, енді брейк трюктерін жасады Серік. Бауыржан еңбекқор ғой. Барлықтарыңыз негізі жалпы еңбекқорсыңдар ғой. Дұрыс. Ресейге де барып тұрасыз. Ол жақта мен қателеспесем Валкада фильмінде өнер көрсеттіңіз. Жаңағы шетелдегі голливудтық фильмдерде Конан Варварда бар. Енді түрлі-түрлі киноларға түстіңіз. Ол жақтың каскадерлары біздің каскадерлардан артық па? Және олардан сіз неге үйрендіңіз? Бұл сіз үшін үлкен мектеп болған шығар жалпы шетелге шығу. Әрине, мысалға мен шетелдің мысалы голливудтық жұмыста жаңағы неудержимый деп айтып кеттік қой, сол кинода көптеген тәжірибе алдым. Өйткені голливудтың қазіргі деңгейде ең жоғарғы командалар жұмыс істеді. Олар да өздері қазір кино түсіріп жатыр. Және де олар ізденіс үстінде. Біз де соларға еліктегіміз келіп тұр қазір. Солар сияқты болсақ деген мақсатымыз бар. Өйткені өзіміздің де, өйткені әртүрлі киноға да дайындық болу үшін, мысалы кеше Египетте жұмыс істеп келгенде, олардың алдында біз Қазақстан, біздің қазақ деген юнион өзіміз тобымыздың атымен өзімізге мақтаныш болды да. Бәрі айтқан кезде естіп отырамыз, Қазақстан қазақ деп бәрі айтып отқаннан кейін бізге жүрегімізде де бір қуаныш пайда болды да. Сонда біздің өзіміз тобымыз атымызды шетелге дамытып, шетелге көрсетіп, өзіміздің деңгейімізді жоғары екенін көрсете білгенімізге өте қуанышты болдық. Сол сияқты бізде әрине алдында алған осы 10 жылдан аса тәжірибемен енді қазір бар өзіміздің Қазақстанда киноларға бөлісуге тырысамыз. Әрине әлде де үйренеміз, үлгі де аламыз шетелдің Голливуды. Өйткені айтады ғой қазақта мысалы оқу ол ешқашан кеш емес деген сияқты. Иә. Сол сияқты бізде де үйрену, күнделікті іздену, күнделікті оқу. Бауыржан, басқа каскадерлік топтармен, ұйымдармен, басқа мемлекеттермен қалай тәжірибе алмасасыздар? Қаншалықты сіздер байланыстасыздар олармен? Бір-бірлеріңізге барып тұрасыздар ма? Барып тұрғанда мысалы егер де мысалы бір жағына боксер, бір жағына күресші кездессе, боксер өзінің бокстың приемдерін көрсетеді, күресші өзінің күресінің приемдерін көрсетеді, бірін бірімен бөліседі. Сол сияқты біз де білетін біз оларға көрсетеміз, олардың білетін жаңалықтарын бізге көрсетеді. Солай алмасамыз. Жандос, өзі көп сөйлемейді екенсіз. Саған бір сұрақ қояйын. Мына бағана айтып кеттік қой, осы топтағы ең кішісі сен екенсің. Жалпы каскадерлік топта ең кенже болу қалай? Көп жұмсай ма? Көп қиын трюктерді саған арта ма? Жоқ, әлде еркелейсің бе керісінше? Жоқ, ондай ештеңе жоқ. Ең кішісі болғанда да бұл жерде жасым кіші, бірақ
Біз жаттыққанда да, тәжірибе алмастырғанда да осы жетекшілерімізден жаңағы ұстаздарымыздан үйренеміз, білім аламыз. Әзіргі мен нақты мендегі менің дәрежем жас болғаннан кейін каскадер әлеміне аяқ басып енді білек сыбана кірісіп жатырмыз. Сондықтан менің әзір көп уақытымды жұмсайтын нәрсем ол білім үйрену. Тәжірибе жинау. Үйдегілер жандос қойшы осы ісіңді қойшы деп жатқан жоқ па саған? Жоқ, үйдегілер қолдап жатыр ма? Қолдайды, қуанады. Дегенмен үйренгеніңіз бар шығар. Осы бұйымтайдың сахнасында өздеріңіздің өнерлеріңізді тамашаласақ. Сіздердің сахналарыңызды бұзып қоямыз деп қорқамыз. Жоқ, қираспаңыздар. Сол жағасын кішігірім таныстырып өтейік. Енді каскадер деген жаңа көп қой бізде. Өртену жағы бар, құлау жағы бар, биіктен. Сондай болмас үшін енді жеңіл түрін, жеңіл түрін. Жарай, жеңіл түрін көрсетейік. Жақсы, тамашалаймыз. Тамаша. Осылай жасай алар ма едің? Азым. Қазір енді мынау қозғарыммен қайда? Ал енді жігіттер, біздің бағдарламаның аты бұйымтай. Бұйымтайларыңыз болса, айта отырыңыздар, тыңдайық. Біздің елімізге жаңа өзіміздің бала кезімізден өскен кездегі жаңа шетелдің актерлеріне еліктеп өстік қой. Сол сияқты бізде өзімізді Қазақстанда сондай батырлар, сондай ер азаматтар болса екен деген. Сол сияқты өз күшімізді салып жатырмыз. Сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы, мысалға, сіздерге де сондай үлкен жетістік тілейміз. Көп рахмет. Еркін мырза. Мен айтарым, мынау кино әлемін өнердің енді мықтысы ғой бұл. Осы ағаларымызбен бәріміз бірігіп, бір жұдырықтай болып, осы әлемдік деңгейге көтерсек деп ойлаймын. Бәріміз бірге. Рахмет. Мен айтайын деген, мен кішкентайдан кезде арманым сол қазақ киносы арқылы халқымыздың рухын әлемдік деңгейге көтерсек деген. Барша халқымыз соны қолдау білдірсе, біз міндетті түрде жетеміз. Жақсы. Жандос. Қазақ елін бүкіл әлем таныса дейміз. Кино арқылы, біз енді кино саласында болғандықтан, кино арқылы өзімізді танысақ деген. Соған. Асылхан. Бізде үлкен ағамыз бар, Сатыбалды Нарымбетов деген, өздеріңіз білесіздер, режиссер. Осы Азиядағы ең мықты режиссерлардың бірі. Сол кісінің айтқаны бар еді. Әлемді Америка қалай жаулап жатыр? Олар кино арқылы жаулап жатыр әлемді. Бүкіл әлемді жаулап жатқан кино деген болатын. Сол сияқты кино ол үлкен өнер, кино деген ол идеология. Сондықтан біздің өсіп келе жатқан жас өспірім, біздің бауырларымыз, інілеріміз, біздің осы командаға қарап, біздің қазақ киносы экшн фильмде шыққанда бізде де осындай керемет актерлар бар екен, бізде де керемет жігіттер бар екен, осыларға еліктеп өссек қой деп біздің кино саласын дамытып, бізде әлемдік деңгейге, әлемдік нарыққа шықсақ деген арманымыз бар. Сол себепті біздің қазақ жігіттеріне, осы жерде отырған өзімнің ағаларыма, бауырыма, кереметтей ағамыздың қазіргі
заманның батыры десек болады. Бақытбек Смағұл деген ағамыз бар, сол кісінің жазған «Азат елдің қазақ» деген өлеңімін деген бір кереметті өлеңі бар. Сол рұқсат болса, соны сіздерге оқып берсем. Мархабат. Бұл даланы жұмыр жердің бетінде, Алла берген қазағымның ниетіне, ата жауым кеткен талай тентіреп жет алмастан шегіменен шетіне. Сол даланы ардақ тұту арманым, арманыма өмірімді арнадым, бабаларым ұрпағының бағы үшін қанын төгіп, сүтпен сызған аумағын. Соны ойласам, жүрегімді өрт алар, бұл далаға қайғы дүрет жет алар, отаныма көзі түскен жау болса, сүйегімді аттап қана өт алар. Тамаша, бәрекелді. Кино өнері арқылы елімізді әлемге әйгілі ете беріңіздер, шығармашылықтарыңыз шарықтай берсін. Көп рахмет сіздерге. Өнердің жеңілі болмайды. Ал каскадерлық өнер соның ішіндегі ең ауыр шығар сірә. Жігіттерге ақ жол дейміз. Бағындырар биік алар асу бітпесін. Бүгінгі сыйымыз осы болатын. Көтеріңкі көңіл іздесеңіз. Әдемі өмір іздесеңіз. Бізге бұйымтай сұрай келіңіз. Қаруларың асынған, халқым туған батырдан. Бізге қалған бұл мекен. Көшіп талай ғасырдан, Абышышы ақыннан, Мора қалған жыр мекен. Ен-ен, күлденген далам қалам Астана. Қазақстан. Жет алтыннан, жеті суын әмін.